Қазақстан дүниежүзі бойынша жан басына шаққанда су тұтынудан әлемде 11-ші орын алады. Бұл ысырап па? Енді суды үнемдеу мақсатында су ресурстары және ирригация министрлігі кім суды көп тұтынса, соған соғұрлым жоғары тариф тағайындауды ұсынып отыр. Бұл әділдік пе? Біз суды үнемдеуіміз керек пе, жоқ әлде судың қорын молайтуымыз тиіс пе? Бүгін ашық алаңда сан құбылған су мәселесін, су тарифін талқыламақпыз. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер, қымбат спикерлер. Біріншіден мына су ресурстары және ирригация министрлігіне алғыс айтқымыз келеді. Қанша күннен бері өзіңіз түсіндіру жұмыстарымен жүрсіз. Бұл оңай емес. Қазіргі жаңадан премьер-министр тағайындалып жатыр, жаңа саясат жүргізіліп жатыр. Су ресурстары және ирригация бірінші вице-министрі Болат Бекнияз мырза студиямызда қонақта және парламент сенатының депутаты Амангелді Толамысов ағамыз. Халықаралық су сарапшысы Ерлан Бадашев мырза, қош келдіңіз. Байтақ болашақ екі альянсының төрағасы. Байтақ партиясының төрағасы Азаматхан Әміртай. Кешірім сұраймын. Біз енді әлі құлағымыз, көзіміз үйренбей жатқан сыңайлы. Әріптестеріміз сөйтіп жазып қойған екен. Әуелі халық ішіп отырған суға тоқталайық. Үздіксіз сумен қамту мәселесі өте өзекті проблемаға айналып бара жатыр. Біз мына мәселеге назар аударайық. Алматыда былтыр үш ауданда су тоқтап қалды. Астанадағы жағдайды білесіздер. Халықты үнемі тұрақты түрде осылай су тоқтап қалмау үшін, су жетпей қалды демеу үшін біз не істеуіміз керек? Қандай шаралар қолданылуы тиіс? Сізден бастасақ. Ауыз су жөнінде айтатын болсақ, ауыз судан бастасақ. Ауыз судан бастасақ. Қазір Қазақстан бойынша жылына 24 текше километр су пайдаланса, экономиканың. Соның 5%, 1 текше километр ауыз суға пайдаланады Қазақстан бойынша. Енді бұл жалпы айта берсе әрине көп әңгіме, бірақ былтырғы көтеріп отқан мысалға менің ойым қазір негізінен мысалы солтүстік өңірлер Есіл өзенінің қорын алады, батыстар нелер ол жерасты сулардан алады, Қызылорда, әртүрлі жерде әртүрлі жағдай. Енді 2003 жылдан бері әртүрлі бағдарламалар жасалып жатыр, біраз мәселелер шешілді, бірақ бұл жерде менің бір айтайын дегенім, осы ауыз су мәселесіне қанша қаражат бөліп жұмсалғанда осы сол салынған құрылыстардың, реконструкцияның құрылыстардың пайдалану жүйесі құрылған жоқ. Яғни ауылдық жерлерде бұрынғы кеңес үкімет кезіндегі мекемелер жоқ. Мысалы 2003 жылға 20 жыл өткен салынған жерлер қайтадан тозып, қайтадан ақша қаржы салу керек болады. Сол себептен бұл жерде заң арқылы осыны реттеу керек. Мысалға мен ұсынар едім. Қазір мына су кодексінің аясына енгізіп неғылды, негізінен бұл дұрыс емес, ауыз су және канализация туралы бөлек заң жазылу керек. Ол себептен баяғы кім өздеріңіз білесіздер ғой, Әбіш Кекілбаевтың шыңырау деген повесті. Ауылда бір құдық болады, құдықшы, анаған ешкім түкірмейді, бар ауыл соны қорғайды. Сол сияқты егер ауылға ауыз мен ауыз суды жеткізгеннен кейін ауылдың ішіндегі жүйені мемлекет салып беріп, сосын ауыл тұрғындарына жалпы үлес меншігіне беру керек. Әркімді сол ауылдағы жүйеде үлесі болса, сонда ол өзімдігі дегенде өгізді қарақ үшін болады, ананы қорғай. Жаңағы бір тракторист бас болып келе жатқан колонканы бұзып кетсе, қазір қарап мемлекетке қарап отырады, әкім келсін жөндеп берсін деп. Ал егер ауылдың ішінде бәрі меншікте болса, әрі соны қорғап, өздері соны неғылады. Сол себеп бұл жүйені жүйелі түрде шешу үшін заңдық түрде осыларды реттеу керек. Басқаша жол жоқ. Сосын екінші тағы бір айта кетейін, Астана жайлы. Қазір енді әрине мына Астана су қоймасы арқылы шешіп, оған тағы да бір насосын ар жағынан тағы да Астана суға каналдан су әкелейін деп жатыр. Бұл мәселе шешу емес. Норма бойынша үлкен қалаларда, әсіресе Астанада ауыз су көзінің балама көзі болу керек. Құдай сақтап, жаңа төтенше жағдай болып қалған уақытта екінші су өзен. Сол себептен мамандармен мына Ертістің Белая өзені жанынан үлкен канал Софийский водоград, мына Астананың несімен сондай ұсыныстар жасалып жатыр. Соны ұсынып жатыр, бірақ оған ешкім әрі көңіл аударып жатыр. Сол мәселені түбегейлі шешпесе Астананың келешегі не өткесе өте қауіпті. Өте қауіпті. Неге десеңіз, мысалға су тапшылығы кезінде халық көшеге шығып кетті. Жолды жапты деген сияқты. Су тапшылығы басқа, ал егер төтенше жағдай болып қалса, жалғыз көз Астана су қоймасы. Бізде енді су кодексі, су тұжырымдамасы қабылданды әзір. Енді су кодексі қазір парламентте қаралып жатыр. Болат мырза, осы ауыз суға қатысты қандай заңда, қандай талаптар қойылған, не қарастырылған? Яғни ерекем дұрыс айтып кетті. Жаңа су кодексінің ішіне жаңа ауыз су мәселесі
бөлек заң, бөлек заң жасаймыз деген уже 25 жыл өтіп кетті. Сол 25 жылда бөлек заң шыққан жоқ ауысуға арнайы. Сол үшін жаңа су кодексінің редакциясына ауысу мәселесін қостық. Оның үстінде тағы да бір заң. Жоқ, ауысу мәселесін қосқан кезде нақты не жазылған? Мысалға, қандай да бір апат болды, жаңағы астана су қоймасы туралы айтасыз, мысалға. Ондай кезде бір қандай да бір техникалық апат болсын, техногендік апат болсын. Мұндай кезде бір төтенше жағдай кезінде біздің тек қана Астана емес, бүкіл қалаларды алайықшы, мысалға. Сусыз қалмау үшін, ауыз сусыз қалмау үшін не жазылған? Қандай талап? Біз осының алдын ала аламыз ба? Иә, проблемалар бар, көріп жатырмыз. Не істелінеді? Иә, проблемалар бар. Жаңа дұрыс айтып кетті, бірнеше жылдан бұрын жаңағы питьевой воды, ауысу, бірнеше бағдарламалар болды. Соны қазіргі таңда 70-80 пайызға дейін барды. Сумен қамтамасыз ету, ауыз сумен қамтамасыз ету. Сол су кодексінде бөлек бір бөлім бар. Сол арнайы сол ауысуға байланысты. Соның ішінде бүкіл жаңағы қандай ұсыныстар берілген, соның бәрі ішінде жазылған. Қазір мәжіліске кірді талқылауға, сол жерде ары қарай талқылап, ары қарай өзгерістер. Жоқ, Болат мырза, не деп жазылған, соны айтып беріңізші. Біріншіден ауызсуды үнемдеу керек. Үнемдеу керек, иә? Иә, үнемдеу керек. Оның үшін ішінде тарифтары да, субсидиялары да бәрі де жазылған. Екіншіден ауызсу жаңа Ерікен мырза айтып отыр ғой, баламалы көздер болу керек, альтернативный источники болу керек. Ол да жазылған ішінде. Негізі адамға бүкіл керекті заттар сөзде жазылған. Керекті заттар. Негізі су кодексі бойынша, бұрынғы қолданыстағы су кодексі бойынша ең бірінші баптарында жазылған. Осы су кодексінің мақсаты ең бірінші ауыз су мәселесін шешу, одан кейін қоршаған орта, одан кейін экономикаға. Сол принцип сақталған. Ең бірінші халықты ауыз сумен қамтамасыз ету, одан кейін қоршаған орта, одан кейін басқа экономикалық шаруашылық нелеріне де. Иә, приоритет. Басымдылық. Рұқсат болса, кеше осыған байланысты парламентте дөңгелек үстел өткізілді. Жалпы бұл су кодексі 2003 жылы бізде шыққан, бәріміз білеміз алғаш, авторлан бір ағамыздың өзі. Бірақ содан бері 70-тен аса рет ол кодекске өзгертулер енгізілген. Сол өзгертулердің негізінде ол су кодексі негізінде мынау суды үнемдеу, суды қорғау емес, керісінше мынау шаруашылық бағытында жаңағы қандай да бір экономикалық тиімділік алу үшін ғана сол бағытта қалып қойды. Міне кеше депутаттар осы мәселеге байланысты жаңағы қосымша мынау тариф мәселесі бойынша, сонымен қатар суды үнемдеуге байланысты, жаңа технологиялар пайдалануға байланысты тетіктердің әлі жаңағы қарастырылмаған. Мен енді мынау ғылыми сол кодекстің әрбір келген кодекске заңға ғылыми сараптама беріледі. Сол сараптамадан бір үзінді оқып берсем, рұқсат етсеңіз. Мынау заң жобасының материалдарында оны шешуге бағытталған проблемалық мәселелерді шешу жөніндегі халықаралық шетелдік тәжірибелердің сипаттамасы қамтылған дейді. Алайда шетелдік заңнамалық практиканың кейбір мысалдары заң жобасының нормаларында тиісті реттеуді жеткілікті дәрежеде алған жоқ. Бұл ғылыми сараптама. Яғни ол заңды әлі де жетілдіру керек деген сөз. Суды пайдалану тиімділігіне, суды объективті есепке алуға, ең жақсы қолжетімді технологияларды пайдалануға, су ресурстарын басқару және суды пайдалану жөніндегі қызметті ғылыми сүйемелдеуге, жерасты суларының құқықтық режимін анықтауға қатысты шетелдік тәжірибесі, келтірген шетелдік тәжірибе өкінішке орай бұл заңға кірмеген. Сонымен қатар бір қуантарлығы қазір осы жаңағы әзірлеушілердің осы су кодексіне қосымша мынандай заңнамалық актілерді әзірлеу және жобалау мәселесі кірген. Бұл гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігі туралы, ирригация және дренаж туралы, ауыз су мен жабдықтау және су бұру туралы, су пайдаланушылардың жаңағымыз айтып өткен ауылдық тұтыну кооперативі туралы жекелеген жаңа салалық заңнамалық жаңағы актілер әзірлеу және қабылдау осы заң кодексінің негізіне кіріп отыр. Сондықтан кеше депутаттар да айтты, бұл жаңағы барлық бір ғана комитет емес, барлық комитет депутаттары осы су кодексін жаңағы жетілдіруге, оны ары қарай тиімді қылып жетілдіруге, жаңағы кеше өздеріңіз білесіздер, құрылыс туралы кодекс қабылданғанда да
жаңағы депутаттар соның жаңағы таныстырылымында не деді? Қабылданған жоқ еді. Жоқ, қабылданған жоқ. Жаңағы таныстырылымында деймін. Су жаңадан кірген құрылыс кодексін. Бұл кодекс негізінен бұрынғы ескі жаңағы заңнамадан алып көшіріліп алынған деп. Көп мысалы тура сол мемлекет басшысының өзі де сынады ғой. Иә, өзі де сынады. Сондықтан бұл су кодексінде бұл бір күнде қазір қабылданбайды, бір жұма, бір айда емес. Осы жоспар осы жылдың аяғына дейін бұны әлі де болса мамандармен, әлі өздеріңізде шақырылатын сарапшылармен бірігіп, оны жетілдіру жұмыстары әлі жүргізіледі. Негізі жаңағы бұл сұрап па? Иә. Жаңа су кодексінің жобасын едік деше мәжіліске мен шақырып көріп не қылды? Бастапқы баптар, негізгі баптарының осы су кодексінің мақсатын өзі дұрыс қойылмаған. Мақсаты делінген, бұл су кодексінің мақсаты суды экологияға неке тиімді пайдалануды реттеу деген. Ал оны суды молайту, қорғау жағы бірінші тұру керек, сосын пайдалану жағы бірінші тұру керек. Көрдіңіз ба? Баста мақсаты дұрыс қойылмаған деп ойлаймын. Мен пікірім үшін, жеке өзім пікірім бойынша. Кодексте? Иә, су кодексін. Оны әрмен қарай қазып алай берсек әңгімес. Жақсы айттыңыз. Бұған қатысты біз біраздан кейін тағы бір сұрақ қоямыз. Азаматхан мырза, су. Біз негізі ауыз су мәселесінен бекер бастаған жоқпыз. Өйткені мысалға техникалық су деп бөлмей ақ қояйық, ауыз су мәселесі деп бөлмей ақ қояйық. Бірақ ауыз су адамдардың тұрмысына тікелей әсер ететін жанды мәселе. Сондықтан ауыз судан бастап отырмыз. Бұл жерде былай ғой. Енді су мәселесімен барлық нәрсемен нақты айналысу керек бізге ше нақты иә. Мысалы бүгінгі күні енді бізде қазір президенттің жаңағы жарлығымен су министрлігі құрылды бізде. Иә, бірінші рет. Иә, осы алдында комитет болды, су комитеті. Әрине, су комитеті қандай әлі болды жағдайды жақсартуға. Солай 30 жыл су мәселесі екінші, үшінші орынға кетті. Міне, су министрлігінің пайда болғанына 3 ай болды. Шайдың ішінде иә, 6 ай болсын, осы су кодексін жазып шықты. Енді былайда мысалы су кодексі дейміз заңға біз көшіріп алды, тағы басқа деген сөздер көп айтылады. Бірақ ешкім онымен айналыспайды да бізде. Бізде мына депутаттар мәжілісте отырған бір жұлдызды ойынмен ойнайды. Нақты бар ғой. Ол сізге қатысты емес. Мен депутаттар. Жақсы, жақсы. Жоқ, заң кодексті жазу керек қой, отырып ойлану керек. Ол тек қана жазу емес, әлемдік тәжірибелерді алу керек. Қазір су мәселесінде технология алдыға кетті. Әлемде қазір су, мен осы көп 28-де ауыз суға қатысты, Азаматқа мырза, ауыз суға қатысты нақты айтыңызшы, нақты. Дубайда болды. Дубайда жаңағы жаңбыр жауғызады, оның керегі жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Нақты. Жоқ, тағы да. Ауыз суға қатысты. Айналысу керек онымен, айналысу керек. Айналыспаса нәтиже болмайды. Ол бір. Екіншіден тақырыптан ауытқымай. Нақты ауыз суға қатысты. Ауыз суға байланысты біз енді партия ретінде не істейміз, иә? Біз енді осы министрліктің пайда болуына үлес қостық. Енді біз халықпен жұмыс жасаймыз. Халықтың арасында суды үнемдеу тақырыбында қазір барлық аймақта біздің филиалдарымыз арнайы жұмыстар жасап жатыр. Халықпен жұмыс жасау керек. Суды үнемдеу. Ол бұл халықпен жұмыс жасау керек. Әр үйге кіріп біздің жаңа волонтерларымыз, еріктілеріміз келіп түсіндіру керек. Бұны судың, мынау сіздің ішіп отқан суыңызбен қол жуасыз, автокөлік жуасыз, бұның үнемділігі керек. Бізде су запасы аз деп осындай нәрселерді түсіндіруге біздің партиямыз қазір жұмылып жатыр. Міне Атырау облысы әкімшілігімен осы бағытта біз келісім келдік. Су үнемдеу жаңағы біздің еріктілер осы бағытта жұмыс жасайтын болды. Міне жақсы. Халықта бізде қолдау көрсетуіміз керек қой. Министрлік бар, жұмысын атқарады. Ең мықты мамандар бар қазір. Енді депутаттарымызды подножка қоймай, аяқтарынан шалмай көмектесу керек. Отырсын, жазсын, технологияны изучать етсін, заңда қарасын. Ол заңды жазып шығу деген оңай нәрсе емес ол. Азаматқа мырза. Бәрі сөйлеуге, бәрі. Азаматқа мырза, өгізді өлтірмей, арбантта сындырмай. Арбантта сындырмай алып шықты. Осы суды үнемдеуге қатысты мемлекет басшысының айтқан бір пікірі бар еді. Тыңдап алайықшы. Қазақстан су дефициті бар ел. Жалпы мемлекеттік арнайы бағдарлама керек. Бізде ауыз су мен бау бақшаларды да суарады, көліктерін де жуады. Бұған мүлдем жол бермеу керек. Суды үнемдеу технологияларын қолданып, бұқаралық мәдениет қалыптастырған жөн. Сондай ақ жер астынан судың жаңа көздерін табу керек. Болат мырза,
бізде дефицит деп айтамыз, бірақ осы парадокс бар да бізде. Өз біздің жалпы өз кез келген ісімізде біз қарама-қайшылыққа толы ғой. Суда дефицит дейміз, моншаға барамыз, таза суға түсеміз. Е? Жай көлік жууға қатысты дейікші, мысалға. Иә. Ауыз суға түсеміз. Рас айтасыз, иә. Ауыз суға түсеміз. Көлік жууда Алматыда 750 автомойка. Көлік жуу бекеті бар екен, 750. Олар күніне 1 миллион тонна су тұтынады. Бұны қалай реттейміз? Енді заңда не жазылған осы жайында? Заңда жаңа су кодексінде ол туралы жазылған. Жаңа дұрыс айттыңыз, 100 миллион текше метрдей су жылына жаңа автомойкалар пайдаланады. Соны ауыз суды соған пайдаланбау үшін 5 жылдың мерзімінде олар кәдімгі айналмалы, суармалы жабдықтарды пайдалануға сондай уақыт береміз 5 жыл мерзімінде. Олар енді ондай жабдықтарды жасамаса, жаңағы су беру рұқсаты болмайды. Яғни, бірінші, оның үстіне не кіреді жаңағы сіз айналмалы жабдықталы дегенге не кіреді? Оны су тазартатын қайтадан... Жоқ, о, бизнестен алайықшы, монша кіреді, иә? Монша келеді, жаңағы көлік жуатын бекеттер. Сосын? Тағы да басқа өндірістер суды пайдаланатын. Бірақ енді көбінесе жаңағы мұнай газ өндіретін мекемелер, олар да ауыз суды кейбір жерлерде пайдаланады. Оған да біз тосқауыл қойып отырмыз. Егер осы жаңа құрылғыны қоймайтын болса, оларға суды қолдануға құқық бермейді. Бермейді. Өте жақсы ғой. Өте жақсы. Біз енді осындай тәжірибе арқылы суды үнемдеуді үйренеміз. Солай емес пе? Сосын жақын арада ауыз судың тарифін көбейттік қой. Иә. Көбейткендеріңіз бізге қиындау болып тұр негізі. Қиындау емес. Жақсы. Әр адамға жылына 3 кубометрдей. Айына 3 кубометр су кету керек. 3 шаршы метр дегеніміз, яғни 3000 литр ғой. 300 литр ғой бір адам. 100 литр, 100 литр бір адамға. Айына 100 литр? Иә. Жоқ, 3000 бір кубметрде 1000 литр емес пе? Бір күніне 100 литр. Бір куб литрде 1000 литр. Күніне 100 литр бір адамға. Одан артық пайдаланса, күніне 100 литр. Одан артық пайдаланса, оның бағасы өседі. Осыны қалай? Бұрынғы кеңес үкіметінің ана құрылыс салғанда, бұрын есеп құралы кеңес жүйесі кезінде адам басына, қалада адам басына 250 литр тұғын. Қазір енді есеп еткіш құралды қойғаннан кейін. Тарифті не қылған әсіресе бұл жерде өте, мысалы мен кезген жерде айтамын, Шымкенттегі Анаргөңіл орманның несіген тәжірибесі, халық қазір ана не қылған 50 литрін артық қолданбайды. Есептегіш құралмен өлшеп тұрса, бағасын көтергеннен кейін үнемдей бастады. Енді 50 литр деген өзі 5 шелек су қой. Бір күнде бір адам 5 шелек суды қолдана бермейді, мысалға. Біз мына менталитетті ескеруіміз керек қой. Қараңыз, әлеуметтік мемлекетпіз біз, Болат мырза. Әлеуметтік мемлекетпіз. Жаңа Шымкент айтып қалдыңыз. 10 балалық отбасылар бар, иә? 10 баласы. Адам басына шыққан. Адам басына. Бұл адам басына шыққан. Адам басына шыққан. Семьяға емес, адам басына шыққан. Адам басына 100 литр. Сондай ма? Иә, иә, адам басына шыққан. Бір отбасына емес. Жаңағы ұлттық экономиканың несі шықты, бұйрығы. Соның ішінде бұл 4 топқа бөлінеді негізі. Вот 3 кубометрға дейін тұтынушылар, да? Бұрынғы тариф. Иә, бұрынғы тарифпен. Оның Қазақстанда 50% сол 3 кубометрді пайдаланады екен. 3 кубометр. Иә. Ол 100 литр былай қарағанда бір адамға 100 литр күн сайын, да? Күн сайын. 50%, 49% соны пайдаланады. Екінші топ 3-тен аса болса, одан 20%-ға кейін 50%-ға, ал 10 кубометрден аса болса, ол 100%-ға тариф көтеріледі. Өте дұрыс. Менше дұрыс бастамасы. Өйткені мысалға басқа бағыттарға болмайды. Жоқ, біз айтамыз ғой енді судың қасиеті, судың бағасы, судың сұрауы бар дейміз да, бірақ осындай бір бағаға келген кезде басымыз шайқаймыз. Неге олай болу керек? Бұл жерде бәрі біздің әбден менталитетіңіз ғой. Әбден үйренгеніміз біз жаңағы халықты қамшымен жаңағы орысша қынылпен тәрбиелеуді.
Мүмкін басқа жағына келу керек шығар бұны. Қай жағынан келуіміз керек деген мәселесіне, адами жағынан, қай жағынан келу керек біз деген мәселені қымбатты көрермен үзілістен кейін талқылаймыз. 2 минуттан кейін ораламыз. Қымбатты спикерлер, сабырға келейік. Біз тікелей эфирдеміз, еліміздің басты саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырсақ, мынау су үнемдеу мәселесіне қатысты ауыз суды айтып жатырмыз ғой. Біз мына жерде мына мәселені ескеруіміз керек. Енді ұятта болса, ұлы сөзде ұят жоқ. Оңтүстік Кореяда дәретхананың суын ағызған кезде 6 литрден артық ағызсаңыз $2500. Міне, қараңыздар. Бұл жерде былай қараңыздар. Дәретхананы көрсетіп тұрмыз не? Қолыңызды жуасыз. Сол жуудан қалған су әрі қарай ағызуға кетеді. Оңтүстік Корея болған шығарсыздар. 6 литрден артық ағызсаңыз $2500 айыппұл төлейсіз. Судың бәрі есептеулі оңтүстік Кореяда. Жапония, Ракфенның бәрі мынандай. Германияны да енді бұрынғы әкі, Алматы қаласының бұрынғы әкімі қазір қайда жүрген белгісіз Бауыржан Байбек мырзаны білесіздер ғой. Суды үнемдеуге қатысты бетімді жудым, қолымды жудым, әрі қарай соны дәретханаға ағыздым деген сияқты. Жарайды. Енді ауыз су тұтыну бойынша бұл бізде жалпы су бойынша техникалық су болсын, ауыз су болсын 5% солай ғой, Болат мырза, 5%. Ал техникалық су бұл өнеркәсіп болсын, ауыл шаруашылығы болсын, бұл 95% жалпы. Қымбатты мырзалар, біз неге халықтың қалтасына салмақ салу керек біз деген сұрақ туады осы жерде. Өнеркәсібіңізде бар, ауыл шаруашылығы бар, неге солардың мысалға, солардың тарифтерін неге көтермейміз? Неге халықтың қалтасына салмақ салуымыз керек? Айналдырған 5% ауыз су. Мысалға жылу электр станциясынан алайық Алматыдағы. Мыңдаған куб метр суды алып келеді. Алатаудың таза суы, таудың бұлағының суы. Солай емес пе? Алып келеді. Сосын не істейді оны? Өлі суды тарата салады болды шашып. Біз неге соларға салмаймыз салмақты? Неге мысалға жаңа мұнай газ саласында суды салқындататындар бар, өнеркәсіпте қолданып жатқан бар. Одан кейін ауыл шаруашылығын шынын айту керек біз қазір. Оған да ораламыз. Ауыл шаруашылығында су үнемделіп жатыр деген мәселе өте күдікті. Оны білесіздер. Біліп тұрып үндемей қалу. Қылмыс. Тағы бір қосайын да. Біліп тұрып үндемей қалу. Қылмыс. Нефте газовый дейсіздер. Ал Дубайда шейхтар субсидия суға. Білесіздер, ауыз су үшін неге арзан болады. Әр нәрсенің өз құны бар. Мына бір стакан суды не қылудың өз құны бар. Не қылатын. Осынан шейхтар субсидия. Бізде онда олигархтар жасады субсидия. Қарапайым халыққа не қылғанда, Дубай солай ғой мысалы. Біз тағы да халықтың қалтасына түсіп тұрмыз ғой. Халықтың қалтасында не емес, әр нәрсенің өз құны болу керек. Суды сапалы, үздіксіз, күндіз-түні жеткізетін не болсын, оған көп қаражат керек. Оны сол себептен біз 30 жыл бойы осы халықтың жағдайын әрең түсіну керек қой. Осы қазіргі су құрылысы инфрақұрылымның тозығы жеткен содан. Мысалға ауыл шаруашылығындағы тарифтер, ауылда егін егетіндердің тарифі өте төмен. Мысалға, қазіргі бір теңгеге көтерген, бір теңгеге көтергеннің өзі, Америкадан 60 теңгеге несінде ғой. Америкадан 300 есе төмен. Енді қазір айтуым мүмкін, Американың өмір деңгейі Қазақтан 300 есе артық емес қой мысалы. Ерлан аға, бір шаршы метр су қанша ауыл шаруашылығында? Ауыл шаруашылығында 60 теңге қазір бір теңгеге көтерді. 60 теңге. Бір теңгеге көтерді. 60 теңгеге көтерілді. Оны әрең көтердік оның үстіне мысалға. Енді мен айтайын дегенім, шаруа деген ауыл шаруашылығындағы шаруа, онсыз да мемлекеттен неше түрлі пестицидке жаңағы субсидия алады, жерге субсидия, еккен егініне, бәріне субсидия алады, суға да субсидия алады. Біз неге халықтың қалтасына түсіп тұрмыз? Қара су үшін мысалға. Онсыз да 95% суды сол өнеркәсібіңіз бар ауыл шаруашылық қолданып отыр. 5% ауыз су. Бұл жерде біздің айтатын кесім сұрайым. Бұл жерде менің айтайын деп тұрған мәселем, су бізде өкінішке қарай бәрі тұщы су, барлығы. Өкінішке қарай деппін, қуанышқа қарай, қуанышымызға орай. Бәрі тұщы су, ішуге жарамды. А бірақ, дәп осы жерде біз халықтың қалтасына бара жатырмыз. Өзіңіз енді көрдіңіз ғой, 4 деңгейде төленеді. Оның бірінші деңгейі тариф қазіргі кезінде қалады, өспейді. Яғни ол 50% халық. Ары қарай жаңағы 20% көтерілетін тағы. Айтып өтейін. Бұл жерде жаңағы мен өзім бағана осы тариф көтерілгенге байланысты қарадым да, өзімнің төлеген түбіртегімді қарадым. Жаңағы коммуналдық төлемді.
Сонда қарасам, бір айда біз мен үйімде 8 адам тұрамыз. Әкешім бар, балам бар, мен 8 адам тұрамыз. 8 адам бір айда 7 кубқаны пайдаланбыз. Ал біз пайдалануға олады 24 куб. Сондықтан ол жаңағы күнде, және өзіңіз айтпақшы, күнде 100 литр суды, 10 шелек суды бір адам пайдаланбайды. Яғни бұл халықтың қалтасына қатты соқпайды деген мен сенім деймін. Міне, осылай түсіндіріп айту керек онда. Түсіндіріп айту керек. Бұл не үшін қойылды менің ойымша? Өйткені қалаларда қазір мына жер үйлерді әсіресе мынау көкті суғару, мына газон дейміз ғой, бақшаны суғару, ол да ауыз сумен жаңағы суғарылады. Яғни бұл қазір сол азаматтарды ойлануға алып келеді де, яғни оны шектен тыс газонды суғаруға өте көп су кетеді. Оның бәрі ауыз сумен кетіп отыр. Олар иә міне жаңағы төртінші деңгейдегі топқа жатып кетуі мүмкін. Олар сол өзінің ауласын әдемі газонмен ұстау үшін, бақша өсіру үшін байшы кештер. Иә. Артық ақша төлейді. Бұл сондай деп ойлаймын. Ал енді жаңағы сіз айтып отырсыз, мұнай бар, басқа өндіріс орындарына кәсіпкерлерге неге қалта салмай деп. Олардың тарифі жаңағы қарапайым халықтың тарифінен пайдаланатын, ол әлдеқайда жоғары. Олардың да қазір тарифін көтереді. Ауыл шаруашылығында жаңағы бір теңге көтеріп отыр. Бұл болашақта жаңағы мына кодекс, су кодексін жасаған кезде тариф мәселесінде әлі ол жаңағы парламентте талқыланады. Сол кезде ұсыныстар болады деп ойлаймын. Мына жерде айтсы бола ма рұқсат па? Біз ең басты түсінуіміз керек. Бізге мына су кодексін тез парламенттен шығарып бекітіп алу керек. Ең басты құжат бұл су кодексінде. Иә, асық болған өзіне мысалы қазір агроөнеркәсіптік комитет қарап отыр екен, мәжілісте. Енді анар агроөнеркәсіптік комитет ол пайдаланушы ретінде қарайды. Дұрыс па? А қорғаушы ретінде емес. Сондықтан бұл жерде көрдіңіздер сұрақ көп. Яғни бұл жерде барынша енді мына депутаттарды алсақ, депутаттардың енді төрт көмекшісі бар ғой, иә? Командасы бар. Кешірім. Қазір бір минутқа, бір минутқа көмекші. Иә, бәрі тағы да мәселе су жайында ғой, депутаттар келіп тіреле бересіз. Енді депутаттар жұмыс жасау керек қой. Неге кім жасамай жатыр? Заңды кім жазады? Жаңағы мысалы. Қазір бір минутқа. Жұмысты жасамай жұмыс істейді. Сіз білмейсіз, сіз айтасыз, ойыңыз келіспесеңіз. Енді қараңыз, қазір бізде ше бәрі жауапкершілікті мойнына алғысы келмейді. Содан кейін бар ғой, қойшы көп болады да қой арам өледі. Мына ЕКА кодексін иә тездетуге болмайды деп ағамыз дұрыс айтып отыр, дұрыс жасайық деп. Бірақ соны күндіз түні отырып жазып шығатын депутаттарымыз бар ма біздің? Сол мамандықты, гидротехниканы білетін, судың жағдайын білетін, тағы да экология, су министрлігіне нагрузка түседі. Өйткені олар алады. Ерлан аға, таяқтың бір ұшы сізге тиіп жатыр. Қазір бір минутқа, бір минутқа бола ма? Айтайын ойымды ше. Мен енді бар ғой, ішкі дүниені білемін ғой. Мына парламентпен барлық араласуында білемін ғой. Еш бәрі сөйлейді, а нақты отырып жазбайды ешкім, жұмыс жасамайды. Күндіз түні отыру керек, ана жазып шығу үшін, мықты құжат жасау үшін. Жауапкершілікті мойынға алу керек. Жоқ, әрине, тек қана су кодексі емес қой, қазір бір минутқа айтайын, тек қана су кодексі емес қой, әрине, басқа да кодекстер бар, түсінікті. Бірақ бізге қазір міне парламент, мәжіліс әсіресе осыған барлық күшін салып, иә, осы су кодексін дұрыстап шығып, дұрыс бекітіп алсақ, көп мәселені біз шешіп тастаймыз. 50% қаражат та шешіледі, инвестиция да шешіледі. Мысалы, Сырдарияның да мәселесі, су дипломатиясы да қаншама мәселе шешіледі. Қазір тағы да сынайды, соң су министріне қайтадан береді, сол жерде гидротехниктер соған жұмыс жасайды, сонымен бәрі бітеді. Сабырлық қойшы. Азаматхан мырза, мен сабырлық болғанда, Азаматхан мырза, сіздің бар арманыңыз депутат болу сияқты. Жоқ, маған депутат емес, мен партияның төрағасымын, маған сол уақыт жетеді. Депутаттарға тиісіп жатсыз. Мен түсінбей тұрғаным, депутаттар жұмыс жасау керек. Жоқ, олар жұмыс жасаған кезде мына жерде жұмыс істейтін нақты білдей министрліктер ғой. Ұсынатын, заңды ұсынатын осы азаматтар. Ерқанат, мысалға депутаттарының ең маңызды, қазір бір айтсайшы, ең басты жұмысы депутаттардың мәжіліс. Олар заң жазу керек. Заң. Енді оны болды. Бірақ мынау Ерғанат, мен зейнеткермін да, сарапшымын. Соған қуанамын. Мен мемлекеттік қызметші емеспін. Халықаралық сарапшы. Иә, мемлекеттік қызметші емеспін. Партияның құрамында жоқпын, депутат емеспін. Мемлекеттің өз несіне шыға алмайды, депутаттар өз несіне шыға алмайды. Мен бар ойымда... Ұқсайды екеміз бір-бірімізге. Иә, ойымда ашық айтқаныма, соған зейнетке шыққаныма қуанып жүрмін. Мен сіздерге бір мысал айтайын. Мына пілдер өмір жасы адам сияқты, 80-90 100 жасайды екен. Солтүстік Африкада 60-тан асқан пілдерді атуға рұқсат беріпті, ана мүйіздерін алу қант құнды ғой. Сөйтсе жас пілдердің үйірлері қырыла бастапты. Неге? Өйткені солтүстік Африкада қуаңшылық су жоқ. Ана жас пілдердің үйірі
суды қай жер су бар екен білмейтін, кәріпілді бұрын ертіп жүріп, жаңа қаздырып суды алып беру керек. Кәріпілдің жұмысы қандай болу керек? Жұмысы, білесіз бе? Бізде пенсияға шығарып беріп, қазір зейнетке шығарып беріп, бізді не қылып отыр ғой, біздер сол жерде су көтерген жазда су шарағыш ма адам ауруы керек. Жаңа сізге қосылам, күндізін жазып мамандарды не қылып біздерді, біздерді тартып, депутат болсын, мемлекеттік қызмет көрсін, партия болсын, бір жұмыл істеу керекпіз. Әңгіме ол жаңағы парламент, үкімет, мен көзқарасым қоғамның азамат есебінде осы су саласында 40 жылдан аса мен мысалға бәрін білемін деп айтамын, мен де білмейтінім көп. Бір білгенімді айтып осыған араласқымыз келген, осында мен сияқты ардагер сарапшылар бар көп, соларды мен мына министрлікке Болат мырзаға айтамын, солардың білетін адамдарды тарту жағы өте нашар болып тұр. Иә. Yeah. Қаяқтағы бір экологтар су кодексін жазып жатыр. Ең басты мәселе қазір мәжіліс депутаттарының бірінші мақсаты заң жазу. Қазір мына мүмкіндікті пайдаланып заңдарымыз заң талқылап жатырмыз ғой енді. Жоқ, Ерғанат. Заң дұрыс болмаса, не үшін қазір соттар дұрыс? Заңның бәрі қисық. Енді келді ғой парламентке. Енді біз комитеттің жұмыс тобына барамыз. Енді көреміз. Тұжырымдама ашық тұр, оқыдыңыз ба тұжырымдаманы? Біз енді барамыз. Иә, оқыдық біз. Қалай барасыз? Ашық тұрған нәрсені неге оқымадыңыз осы уақытта? Болат мырза, мен біз қанша рет судияға шықтық ол мәселе бойынша? Азамат мырза, сіз айтасыз оны. Бірінші, жоқ, Ерғанат, оқымаған нәрсеңізді оқымадым деп мойындасаңыз. Бұл жерде давайте су мәселесін қарастырайық, одан кейін. Су кодексін бір шығарып алайық та бірінші. Жоқ, оны шығарады ғой. Су кодексі болмаса қалай жұмыс істейміз? Депутат, мысалы, мен толық қолдаймын. Су кодексін ықшамдау керек. Яғни, ирригация, дренаж бөлек заң, гидротехника құрылысының несі бөлек заң. Деген ол үлкен негізгі заң. Мен жаңа сіздерге айтып өттім ғой. Жаңағы ирригация және дренаж туралы осы ұсыныс жасалған. Мен сізге айтайын, жаңа кодекс ол үлкен заң, негізгі заң. Оның астында заңдық актілер бар. Сонда жаңа айтып отырмын ғой, гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігі туралы заң актілері, ирригация және дренаж туралы, ауыз сумен жабдықтау және су бұру туралы, су пайдаланушылығының ауылдық тұтыну кооперативі туралы қосымша заң актілерін кіріп жатыр. Ал жаңағы заң шығаруға байланысты айтайын, заң шығару ол тек қана депутаттардың құзырында емес. Иә, бізде жаңағы депутаттар бастамасы ретінде қаншама заңдар шығарып жатыр. Сонымен қатар жаңағы жауапты құзырлы ведомстволар заң шығарып береді. Енді міне қазір түсті, бұл су кодексін жылдың аяғына дейін қарау кеше ұсынылды. Қазір бір ай, екі айда бетіп шығара саламыз. Қазір ол жұмыстар жаңа өзіңіз айтып, өзіңіз келесіз. Асығыс жоқ. Иә, мамандар келеді, ғалымдар келеді мысалы оған. Ал бұл 160 адам істейді министрлікте. Қаншама ол республика үшін жауапты олар. Мысалға парламент депутат жоқ, министрлікті қорғамағанда не істейміз біз? Азаматқа мырза. Басқа жол жоқ. Азамат мырза, сіз түсініңіз, заң шығарушы функциясы ол тек қана бір ғана депутаттар емес. Біздің Қазақстан Республикасы заңы бойынша оны жауапты министрлік. Қымбат спикерлер, қымбат спикерлер, бұл жерде депутаттардың жұмысын емес, біз судың мәселесін талқылаймыз. Болды, тоқтатайық осы мәселені. Болды. Үндемеген сайын жоқ, су мәселесі қалай шешеміз? Су мәселесін заң болмаса ұсыныс жасайық та, ұсыныс жасалып жатыр. Әлі бір жыл бар, жылдың аяғына дейін талқылаймыз. Бұл жерде Ерғанат, енді қазір судың сапасы туралы біз ауыз судың мәселесінен осы жерден аяқтайық. Судың сапасы қандай? Судың сапасы көңілімізге тола ма деген мәселені 5 минут соған бөлейік. Бір тыңдап алсақ, халықтан сұрап едік. Иә, жоқ, кран суын ішпеймін, фильтр қолданамыз. Бізде Астанада нормальный су бар ма краннан ағатын? Күнделікті судан аппараттар бар ғой, 10 теңге, 20 теңге соларына. Жоқ, асқазанымызды, өтімізді бәрін құртады ғой олар. Көбінесе фильтрден аламыз. Неден? Через фильтр ішеміз, краннан ішпейміз. Өйткені крандағы су ішуге мүмкін емес. Онда хлорка көп, и андай там бүлтірлі уже бұрынғыдай емес. Жуамыз, төгеміз, тағы да жинаймыз сол суды, үнемдемейміз. Суды мүмкіндігінше экономдауға тырысамыз, енді барынша посудан жуғанда. Енді өзіміз целый день жұмыстамыз, кешке ғана ужынымыз бар, сонда қолданамыз. Көп нәрсеге құртуға сәртем, мен набирайте деп қойып қоямын графинге, содан алып ішеміз. Көбінесе оқимыз ғой жаңалықтардан, тұрсы жаңа су кішкене азайып жатыр, кішкене ел жұртта сияқты, Европа сияқты уже аз болады, кішкене қымбаттайды дегеннен кейін әрине. Суларды стиральный машина, туалет мысалы ішетін суды оған кетірмеуге басқа бір линия болса. Болат мырза, кранның суы деген кәдімгі есіктің алдында құдықтың суымен бірдей болу керек сапасы. Бірақ біз енді Астанада тұрмыз, иә, Алматыда енді әлдеқайда таза су.
Ал мысалға Астананың суын ашатын болсаңыз, кәдімгі бір бір топырақтың иісі шығады, әртүрлі иіс, дәм бар деген сияқты. Елдің барлығы амалсыздан 5 литр құтысын алып алады да, суға толтырып, онсыз да тариф төлеп отыр. Тарифтің ақшасын төлеп отыр, тағы да барады да, литрлап су алады. Бұл әділдік пе? Немесе фильтр қояды. О, фильтрдің саудасы қатты қызып тұр мысалға. Ал ол фильтрдан кейін ол су тірі ме, өлі ме деген тағы сұрақ туады. Бірінші, екінші, Ақмола облысының орталығы Көкшетау қаласының негізгі жаңағы су тазалау нысаны 1986 жылы жарамсыз деп танылған. 2009 жылы екі есе қаланың саны ұлғайғаннан кейін тағы да бір жаңағы соны қайттан жөндейміз деп бастама көтерілді, ақша берілді, бірақ соғалып қалды. Мен түсінбеймін. Білдей бір облыстың орталығында жағдай осылай болып жатқанда біздің қаладағы су қандай деген сұрақ туады. Одан кейін біз жалпы суды қалай тазартамыз? Біз қандай су ішеміз? Қазақстан халқы. Біздің министрлік топтық су құбырларын сонымен айналысады. Қалаға дейін, елді мекенге дейін. Көкшетауды айтсақ, Көкшетау промводопроводын салынған. Ана Сергеевка су қоймасынан бастап, Көкшетауға дейін жеткізілген, бірақ әкімдік ол су құбырын пайдаланып келмейді. Сөзде бір Чаглинка деген су қоймасы бар, содан алып отыр суды. Ол сұрақ әкиматтарға. Қалай әкімдіктерге? Ерғанат. Неге мысалға білдей, мен басқа сұрақ қойдым ғой. Бізде су тазарту жұмыстары қалай жүргізіледі? Біз қандай су ішіп жүрміз? Сіз әкімдікке сілтемеңіз. Нақты жауап берсеңіз. Рұқсат па, мен жауап берем. Қазір, Азамат Қамырза. Астананың кен. Білдей министрліктің вице-министрі келіп тұр ғой біздің студиямызға. Жақсы. Қандай су ішіп жүрміз? Бүкіл тазарту жұмыстары бәрі жасалады. Қалаға дейінгі бірнеше насосты станциялар бар, оны жаңағы тазартатын станциялар бар. СНИП бойынша беретін жаңағы несі бар. Соның качествосы несі бар. Ары қарай енді мына инфрақұрылымға байланысты ғой. Қаладағы инфрақұрылымдарға байланысты. Вот қазір мысалы айтсақ, 1986 жылға Болат мырза, сұраққа нақты жауап берсеңіз, өтініш. Нақты. 1986 жылғы инфрақұрылым. Бұл тек қана бір қаладағы жағдай емес. Бүтін бір ел бойынша мәселелер осындай. Өте ұқсайды бір-бірлеріне. Бізде су тазарту жұмыстары қалай жүргізіледі? Су тазарту жұмыстары қалай жүргізіледі? Су тазарту жұмыстары қаланың ішінде жаңа су тазарту станцияларында жүргізіледі. Қазір айтып көріңізші, қай мемлекетте краннан суды іше аласыз? Ал ол станциялардың жасы қандай, жағдайы қандай мысалға? Мегаполистерді алайық, бір ғана халықтың 6 миллион халық тұратын мысалға Алматы, Шымкент, Астананы айта салайық мысалға. Тең жарыс тұрады ғой халықтың. Ол жағын мен айта алмаймын, қандай не екенін. Біз онымен айналыспаймыз. Мен үшін де қолдау ретінде айтайын. Мысалға былай ғой, Астана қаласында су тазарту қоймасы жасалған, ол ең жаңа технология жасалған. Вячеслав су қоймасынан келген су ең соңғы технологиямен тазартылады. Астананың суы шығып отқан ең таза су болып саналады. Оны енді мынау су жаңа труба құбырларымен жүрген кезде кейбір құрылыс компаниялары ескі су құбырларын қойып жаңа судың құрамын қалай айтады, әлсіз жаңағы тез шіріп кететін құбырлар қойып, судың құрамын бұзып отыр негізінде. А негізінде Астананың суы ең таза болып саналады. Сонымен бізде оңтүстікте жер асты суларын пайдаланамыз. Солтүстікте жер бет суларын. Көбісі жаңа паводкадан, неден жаңағы мына Вячеслав водохранилищесіне жиналады, одан содан біз тазартамыз. Бұл жерде сондықтан анау судың дәмінде өзгешелік бар. Судың дәмінде. Не үшін мына Астанада хлор көбірек болады? Өйткені жаңағы суды тазарту үшін соны пайдаланады. Сондықтан бұл мәселеде көп бақылау бар бұл жерде. Бақылау жоқ деп айтуға болмайды. Әп бәрекелді. Бір жақсы шықты ғой аузыңызда. Жоқ, енді шындықты айту керек қой. Мен өз көзіммен көргем, бәрін аралап шыққам. Бәрін, барлық ауданда су қалай келеді, қалай жүреді. Бұл жерде ол анау біздің жаңа су тазартатын орын Астанада. Ол әскери
жаңағы күзет тұрады ол жерде, әскери ол жерде. Ол жерге ол стратегиялық орын болып саналады. Оған ешкімді жақындатпайды ол жерде. Біздің агросектор су үнемдеуге мүдделі ме деген сұрақты қымбатты көрермен 2 минуттан кейін талқылаймыз. Көрермен, біз тікелей эфирдеміз, су мәселесін талқылап жатырмыз. Негізінен жаңағы суды мүлдем үнемдемейтініміз айтпаса да түсінікті. Әлемдегі су тұтыну бойынша жан басына шаққанда 11-ші орындамыз. Бұның өзі бір өте өрескел көрсеткіш. Одан бөлек біздің министрлік, су ресурстары және ирригация министрлігі жаңадан 25 су қоймасын салмақшы. Жоспар сондай 25, иә? 20. 15 су қоймасын жаңғыртуды, яғни жаңартуды жоспарлап отыр, иә? Бірақ бұған қарсы тарап бір. Неге десеңіздер, бізде онсыз да иесіз қалған, қараусыз қалған, қаңырап тұрған су қоймалары аз емес. Соларды алдымен дұрыстап жаңғыртып, соларды дұрыстап пайдаланбай жатып, миллиардтап ақша шығарудың қандай қажеті бар деген сұрақ қойылып жатыр. Болат Мырза. Өйткені премьер-министр айтты ғой өткенде, Олжас Мырза, Олжас Абайұлы. Ешкімге ақшаны орынсыз шашуға болмайды деген сияқты, иә? Біз бірақ жаңа су қоймаларын салғымыз келеді. Одан кейін жаңағы су қоймалардың иесі кім екенін білмейміз мысалға. Ол жағы белгісіз. Иесіз су қоймалары бар. Бұны не істейміз? Соған қарамастан біз 20 су қоймасын саламыз ба? Бүкіл су қоймаларын бәрін өзінің құжаттары бар, паспорттары бар. Оны бәрі тексерілген, көп факторлық анализ жасалынған. Содан бұлай ойлатып қарайықшы. Бізде Қазақстанда 100 текше километр су бар, да? Оның жартысы шетелден келеді. Соны жаңа ғылыми зерттеу институты, география және қауіпсіздік институты 1960 жылмен салыстырғанда біз 12 текше километр су азайыпты. Бірақ соның 70% азайғаны Қазақстанның ішінде, өзіміздің өзендерде, сырттан келіп жатқан су емес. Сондықтан біз өз өзендеріміздің өзімізде суды үнемдеп жаңадан су қоймаларын салу керек. Керек болғанда енді анау ескіріп тұрған бар су қоймасында су толып тұрған қоймалар бар мысалға. Өндірістен қалған қоймалар бар. Олар не істейміз? Оларды реконструкция жасау керек. Ерғанат, мен сізді толық қолдаймын. Ерғанат, мен сізді толық қолдаймын. Қазақстанның, сіз Болат Мырза жақсы білесіз, Қазақстанның жаңа 100 кубокилометр суы 95%-ға реттелген. Яғни қажетті су қоймалары кедерлік құрылса бәрі салынған. Өзіңіз білесіз, су қоймасы салу үшін оның арнайы бір ойпат жерлер болу керек, көп жерді алмақ үшін. Испарейін дейді, булан ұшып кетпеу керек. Сол себептен мен алдында 23-25-20-ға түсті. Мен үлкен күмәнім бар мына 20 су қоймасы керек. Асығыз. Бәрі, иә. Оған толық мен білемін оны тоже. Бұл осыдан 7-8 жыл бұрын көтерілген мәселе, бұрынғы төраған кезінде оған терең талдау жасалған жоқ. Кішкентай-кішкентай су қоймаларымен біз бір кубокилометр су не қыламыз дейді, жинақтаймыз дейді. Ол жаңа булануымен кетеді. Бүкіл әлемде қазір керіне салынған бұрынғы су қоймаларын керінше бұзып жатыр. Жеткізу үшін. Сондай тенденция бар, білесіздер. Сол себептен мына 20 су қоймасы сосын 2,5 газ 1 600 000 деп айтады, бірақ нақты 1 000 000 гектар суармалы жері суарамыз, соның 2,5 гектар жеткіземіз тұжырымдауын жазыпсыздар. Ал бірақ 1 000 000 гектар жердің өнімділігін қараңыздаршы. Қазір біз суармалы жердің өнімділігі, судың өнімділігі. Ол басқа сұрақ. Ерін аға, ол басқа сұрақ. Қазір енді мынау жаңағы біз айтып отырған су қоймаларының кейбірі халықтың тыныс тіршілігіне, тұрмысына үлкен қауіп төндіріп отыр. Оның бірі, рұқсат етсеңіздер, Түркістан облысының Бәйдібек ауданы, мінекей ағамыз байланыста, Байжансай ауылындағы өндірістік су жиылған қойма халықтың тіршілігіне өте қауіп төндіріп отыр деп айттық. Бірақ та қандай қауіп? Бақытжан Жұмаділді, сол ауылдың белсенді азаматы. Бақытжан аға, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қандай қауіп, айтыңызшы? Сол біз түсінбедік. Мен мына Түркістан облысы Бәйдібек ауданының тұрғынымын. Бізде Алмалы ауылдық округіне қарасты
кезінде байлықтың көзі болған Байжансай кеніші болған рудник. 94-95 жылдан бастап тарап кеткен. Сол байыту фабрикасынан шыққан қалдық сулар қойма. Қазір мынау қар неше 20 жылдан бері қараусыз қалды. Егесіз. Егер де қар қалың жауып, жаңбыр көп жауатын болса, мынау қойма қауіп төндіреді бүкіл облысқа. Сіз өзен арқылы бүгін су қоймасына құйылады. Одан жоқ, қандай қауіп? Қандай қауіп айтыңызшы, Бақытжан мырза? Қандай қауіп төндіреді? Жарылуы мүмкін бе? Су ағуы мүмкін бе? Тасуы мүмкін бе? 23 элементтің құрамы бар екен ана қалдық су қоймасында. Шақтады, байыту фабрикасынан шыққан. 23 шақырым. 23 элементтің түрі бар. Зиянды элементтер. Қалдық су ғой. Қалдық су шақтардан қалған. Егер де ол жерде мынау қашықты дейміз ғой, сіздер дренаж дейсіздер. 2015-2016 жылдан сол қашыққыны бұзып алған трубаны. Содан кейін мына қашыққыдан су ақпайды қазір. Мен бұл жөнінде экология министрі Нысанбаевты қабылдауында болдым. 30-шы қаңтар күні Нұржігітов Молдиярұлының да қабылдауында болдым. Нұржігітов Молдиярұлы бізге 8-ші ақпан күні министрліктен арнайы өкілін жіберді, Данияр Шадиярұлын, біздің ауда көріп келу үшін. Бірақ біз жете алмадық ол жерге, қысауасы. Енді менің мынау вице-министрге қоятын сұрағым, бізді тыңдаған үшін Нұржан Молдиярұлына рахмет, өкілін жіберді. Енді менің сізге сұрағым, төтенше жағдайлар министрімен бірігіп, ашық комиссия құрсаңыздар, келіп мынау қойманы көрсеңіздер өз көздеріңізбен. Бұл қойманы бас прокуратурада хабардар, мәжіліс депутаты Сауырлық Ерболат мырзада хабардар, экология министрде хабары бар. Бұл облыс көлемінде шешіле қоятын тірлік емес. 20 жылдан бері егесі жоқ, егесі жатқан қойма. Мен түсінбедім, Бақытжан мырза, түсінбедім. Енді сіздерде жергілікті атқарушы органдар бар, әкімдік бар, олар сонда ешқандай шара қолданбады ма? Біз облыс әкімінің бірінші орынбасары Жолдасов Зұлпықардың қабылдауында болдық. Ал? Бірақ тендерімге алуға барлық мекеме беттей алмады. Тендерімге алғылар келмейді, баланс қалғысы келмейді. Жақсы. Рахмет. Біз 2013 жылғы қызыл ағаштағы апатты жақсы білеміз. Бақытжан аға, рахмет байланысқа шыққаныңызға. Сіздің даусыңыз естіліп тұрған жоқ. 2010 жылғы. Қазір. Біз нақты сұраққа жауап берейікші. 2010 жылғы қызыл ағаштағы апатты білеміз. Бақытжан мырзаның сұрағы орынды деп ойлаймын. Құдай бетін әр қылсын. Бірақ жаман айтпай жақсы жоқ. Кез келген трагедияға дайын болуымыз керек. Өйткені біздегі жағдай белгілі, түсінікті. Не істеуіміз керек? Және мына студияда тұрған 5 азамат барлығымызда осыған жауапкершілікті алып отырмыз. Өйткені ертең қандай да бір жағдай болса, біз ескерттік, біз айттық деп айтуымызға болады. Міне. Дұрыс. Комиссия құрып барамыз, барып көреміз. Өйткені ол ешкінің есінде, меншігінде жоқ. Біз қазайын не дейді? Соны бір жылдың ішінде сот арқылы сонда біз қазайын қылып, соның нету керек. Мәселе шығу ғой мұн жерде. Мысалға су ерейді, қар ерейді деген сияқты мысалға. Енді өткенде барғанда бар алмай қалды деп отыр ғой. Адам аяғы жете алмайтын жерде. Жете алмай қалды. Енді барып, қар кеткеннен кейін барып көреміз. Комиссия құрылды, барып тексереміз. Қолға алу керек, шынымен де өйткені бұл халық. Аман аға, өздеріңіз тікелей бақылау қалмасаңыздар болмайтын сияқты бұл мәселе. Бұны бақылау аламыз. Өйткені бізде бір тенденция жаман қалыптаспағанда, бір реттік реттеу мәселесі, бір реттік қана. Бұны енді жүйелі түрде осындай жаңағы қауіпті объектілердің барлығын шыны керек қазір сіздердің құзырлы мекеме соның бәрін есепке алып, соны шешу жолдарын тауып, өйткені бұл шыны керек өте қауіп. Бізде уақыт бітті, уақыт бітті, қымбат спикерлер. Агросалаға өкінішке орай тоқтай алмай қалдық. Жалпы негізі айтатын көп. Негізі, иә. Заң керек деп айтыңыз, қалай айтсақ та. Тез шығару керек. Мынау мәселенің бәрі шешіледі. Заңнан ғана қорқады шенеуніктер, басқа ешкім нәрседен қорқады.
Қалай айтқанмен қымбат спикерлер, судың да сұрауы бар деп, біздің енді бұл енді қанша айтып жүрген мақал болғанмен де, бағасы ескірмейтін сияқты, осыдан 1000 жыл бұрын айтқан шығар бұл мақалды. Судың да сұрауы бар қымбат спикерлер. Өйткені біреулер айтады, жаңағы Дубайдан жаңбыр жаудырып жатыр дейді, ирригациялық технология деп айтып жатырмыз. Бірақ сол ирригациялық технологияны Израильді мысалға келтіре береміз біз. Қит етсе сол Израильді мысалға келтіреміз. Айналдырған мына қасымызда тұрған Өзбекстан әрбір ауданында, әрбір облысында осы тамшылап суару мен жаңбырлап суару бойынша мысалға өздері құрастырып жатқан жай бар. Солай ғой. Біз неге олардан кейін қалуымыз керек? Осыған байланысты дұрысын айтасың ба? Қазір мен элементарно сол жаңағы тұжырымдаманы дайындаған кезде министрлік өздері осы жалпы кадр мәселесіне ерекше тоқталған. Яғни бізде кадр мәселесі шешілмеген. Қазір осы бойынша және өте білім және ғылым министрлігі, жоғарғы білім және ғылым министрлігін сынға алады. Яғни оларда тек қана су ресурстарына су пайдалану ғана мамандығы бар, жалпыға нақты мамандықтар жоқ дейді. Ол жерде оқытылып атқан жаңағы шығатын мамандар анау 90 жылға жаңағы бағдарламамен жасалған деп ұсынысты өздері жасау керек. Яғни бұл министрліктер қазір шынымен де өздеріне керек мамандарды сұраныс жасап маманның тапшылығы дейсіз ғой. Маман тапшылығы мен ғылым. Рахмет. Тағы да ақсап тұрмыз. Сау болыңыздар.